отанын қорғаған, ерен еңбегін көрсете білген, мектебімізге аты берілген Төлеубай Ыдырысұлы Аманов болашақ ұрпаққа үлгі өнеге деп білемін. Төлеубай Ыдырысұлы Аманов физика-математика ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ғылым академиясының мүшесі, Ұлы Отан соғысының ардагері. Төлеубай Ыдырысұлы Аманов 1923 жылдың тамыздың 25-ші күні Шығыс Қазақстан облысы Семей қалалық әкімдігі Құрман Қожа ауылында дүниеге келген. 1941 жылы 22 маусымда фашистік Германия Совет үкіметіне соғыс жариялады. Соғыстың бірінші күнінен бастап жауынгер қатарына алынып, Аманов Черчик әскери училищесіне жолданды. Артынша Аманов өзінің жерлесі, әрі досы Владимир Иванович Масловпен бірге соғыс алаңына түседі. Снаряд салдарынан топырақ астына көміліп қалған жауынгерді сол жағалауда тұратын 10 жасар бала анасымен келіп батырды топырақ астынан алып шығып, жасырын әкетіп, 5 күн күтім жасамағанда аман тірі қалуы екіталай еді. Әскери госпитальда 4 ай жатып, мүгедек ретінде әскери есептен шығарылған. Ол 1944 жылдың ақпанында елге оралады. Ұрыс кезінде көрсеткен ерліктері үшін Төлеубай Ыдырысұлы Аманов үкіметтік наградаға ұсынылады. Аяғынан айырылып келгеннің өзі осы тәуелсіздік жолында күрес деп түсіне білемін. Мен өзімнің бүгінгі күннің ұрпағы оқушысы ретінде және осы біздің мектебіміздің атымен аталған Төлеубай Ыдырысұлы Амановтың мектебінде оқығанымды мақтан тұтамын. Амановқа арнап осы өлең жолдарын оқығым келеді. Ел атағын шығарар ұл қыздары, ақылды ойлы болса тегіс бәрі, нақылды осы айтылған нысан ағып, Аманов шыңға өрлеп ұшты әрі, танытты жер жүзіне қазақ елін, ғылымда еңбек етіп төгіп терін, мойындап дүние жүзі ғалымдары, атады Амановтың нағыздарын. Шүкіршілік, баршылық, ізбасары, анық қой Амановтың мың жасары, үлгөнеге мақтаныш жастарыма, Амановтай қазақтың ұлы бары. Ұлы Отан соғысының ардагері Төлеубай Ыдырысұлы Амановтың өзіміздің тәрбие сағаттарында еске алып үлгі тұтамыз. Ешкімде ешқашанда ұмытылмайды.